Ассаламу алейкум, хайрлы күнлер, сайгылы ТР телеканалының телесиярчилері. Бүгін информацион программасына сиретесін. Студияда сіздер үшін мен Гүлсім Халилова чалшам. Ве нөветеке үш саат бұл студияда сізнен бірабер олажамыз. Ве мұсаферлерімізнен, яйынымызға қош олажақ ижғал етілген Қырымдан семеддешерімізнен. Юзберген сон кей адеселеріні Қырым ичерісінде, Қырым этрафында алып кечкенлеріні музыкеретмеге планлаштырдық. Мен хатырлатам ке біз жанлы яйында чалышамыз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номераларын тағзим ете 067-63-46-130 бізлерге вайбер вастасы или қошыла білесіңіз. Яда скайп адресымызна қолана білесіңіз. atr.tv бұл бізім адресымыз. Бұйырныз телефон ачыныз. Суалеріңізіні вея фикерве ғайлеріңізіні сесілендіре білесіңіз. Бүгін сізін сесіңіз бізлер үшін чоқ мұйым шақсен мен мында болынған себендешілеріміз ве ижғал етілген Қырымда болынған бізім сияси мабуслеріміз Русиенден азап чеккен Русияның пенчесінде болынған бізім сияси мабуслеріміз үшін сіздің сесіңіз дестегіңіз чоқ мұйымдар. О себептен бұйырыңыз бізлерге де телефон аша білесіңіз. Біз жанлы яйында чалышамыз. Добрый керек текрарлайым. Біз ісе яйынларымыз девамында ижғал етілген Қырымда сонки бір хач күн девамында Юзберген дешетлі адеселеріні айдынлатмаға ве музакере етмеге девам етеміз. Мен хатырлатам 3-4 сентябрь күнлері ижғал етілген Қырымда ижғалжелер 5 ватандашымызның евіне тынтувнен басып кірді. Олардан үшіні Қырым татар мили межес рейсымыздың бірінші муавины Нариман Джелял, Асан ве Азиз Ахтемовларны сөзді диверсия маддесі бойынша қаба атлайлар ве оларға енді сыңырланов усулы белгіленді сөзді ижғалжелерінің махкемесінде 4 ноябрьге қадар олар аписканеде болуына жақлары. Тұтылған дегер екі семедешімізні есе ижғалже оқу қорчалайжы органларына итатсызлікте қабатлап 14-15 геже апис жазасы үкімі ижғалже махкемеде енді чықарылды. Күн күнден біз бұл Юзберген дешетлі адеселер әле бағлы яны хаберлеріні аламыз. Мисал оларақ бұл күнлері ижғал етілген Қырымдан алынған мәліматларға көре Асан ве Азиз Ахтемов қардашылары чоқ дешетлі ишкенжелерге марус қалғанлар жерянларыны айтып оламаймыз телекесіздік мәселесі себебінден. Фақат бұл кібі ишкенжелер Юзбергені ақында енді садыжы бір жерияндан дегілде бір чоқ ерлерден бір чоқ мен балалардан огрендік. Не азықке бойлы дешетлі адеселерінің Юзбергені озы Нариман аға Джелял озының язған 6 сентябрь күні мектубінде таздықлады. Сорғанына көре Асан ве Азиз Ахтемов қардашыларындан сызны дұмпуслеген урдылармы олар башына еген яне Нариман аған суаліне бойлы таздықлав чевабы бергенлер. Сайгылар кадышлар, мен сия студиямызға тешриф бурган мусафирмызны тағзым этмеге мемнюным. Милли арекет иштракчымыз Синавераға Кадыров. Синавераға, селем алейкум, хош келдіңіз. Мераба. Мен эминым, сіз де бұл Юзберген адеселеріні тавсиятлы бір шекілде тақып етедірсіңіз, көресіңіз бүгін ижғал етілген Қырымда япылған дешетлі арекетлеріні халқымызға қаршы. Умумен алғанда буяны репрессиялар далғасы деп адландырмақ мүмкін мы? Яда 7 ил ичерсінде ижғалжелерінің япқан систематик іште бұй репрессиялар сейсетіне кірген арекетлер бүгін? Эбет, мен бұл вазиетіні яны бір сайфе деп адландыр едім. Нечін дегенде бұл біраз енді башқа бір мананен айтайық. Ве оны асылында түбінде бұл білгенімізге көре ве ақхатенде ойлы бұл Украинада олып кечірілген бұл 23 августоста бұл Қырым платформасынен бағлы олғанына бесме белді. Ве ондан де әвел бұл адеселерден де әвел асылында ойлы бір кебе вазиетіні көзөгіне алмақ
мүмкін еді. Нүшін дегенде, олар іч яшырмай, іч сақламай, боле ұшқышыларында айтқан еділері, мисал оларақ, бұл платформада іштірақ еткен, асылында бұл инсанларға айдегіледі, девлетлерге біле, айтылайды, біз оларынен өзара мұнасебетте, қайсы бір мұнасебетте бұлына жақыларыны білдіреділер. Бәлекен бұл платформаға, айны заман бұл ішға етілген Қырымдаке, біздің халқымыздың бе асылында Украин ватандашларының арасында бұл ішғалге наразылық білдіріп, бұл Қырым платформасына қол тұтқан инсанлар әбетте олар көзде еділер ве оларының біраз кележегі белі еді. Амауа бақмадан әбет инсанларымыздың чоқ жесур, оңа бақмадан бұл процеске қошылдылар. Ве әбет оның нәтижесінде біз бұл күнлері әнде көреміз не шекілде ішлетілі. Яне ақиқатінде Қырым платформасы да өткерілмездің. Әвел Кремльден біз чеші түрлі, демек бойлы сөзді қорқытып репликаларыны, іште жүмлелеріні, ифаделеріні ешткен әдік бе олар, яне Қырым платформасында іштірак етежек девлетлерге бинайын сеслендірілген әді. Фақат ажысыны не үшіндір тамыр халықтан чықаралар? Я бақын. Олар бұл Нізбеттен айтайықы, біздің халқымыздан да ұжым етмезден әбел, Қырым платформасы биттер битмес, Лавровның сияхатыны оғырынып келсек, Мажаристан, Австрия, Италия мемлекетлері. Неден себеп бұл үш ме? Асылында ондан оғыне, көз оғыне алажақ олсақ, У мемлекетлер ве Русиян арасында ішбірлік чоқ бұйық еді ве асылында аралары гүзел еді. Ве Русия чоқ ішана еді бойлы кібі девлетлер әбетті бұл процеске қошылмазылар. Ама қошылған өзінде олар белледілер, шынды Лавров баражақ, лапетежек, ве олар әнде өз имзаларын ляғу еттіререк бұл процестен чықажақлар деген ұмытнен кітті. Атта давет еткен әді біле оларды Қырымғай. Ве оланда барып, ұмытнен давет етежек әді, бұл әнде екінші адым олажақ әді Қырымға. Оларын фікірінде, бұлар ляғу етерек өзін имзаларын әбет Қырымға баражақлар. Бұл планларын айдынлаттылар бұлар. Ал бұл ке оларын дегені ве істеге олмады. Аксіне Мажаристандан башылап, Австрия олсын, Италия олсын, дегенден қайтмадылар ве Украинаның бұтүнлігіне, топырақының бұтүнлігіне қол тұтарақ позицияда қалдылар. Әбет, Украинанен Мажаристан арасы біраз пытрақлы, чүнкім мында бұл Закарпатиядан яшаған мажарларнен бағылы. Сонғыра... Ама мажарларының вазиетінде Русия қыздырасында Украинаның ғарби бөлгелеріні Русия қыздыра, ама мында де қабақ башылық етерлі. Шубесіз, әр-ерде олғаны кебі. Синабер аға, Айдар Азаматов адвокатына келініз яйынымызға бағылайық, біз решімді жанлы бағда. Айдар бей, селам алейкум, мерабаныз. Айдар бей, тарифетіңіз Лютфен шымды Қырымда сонки вазиет неден ибарет. Бүгін махкеме давалары башламасы керек әді. 4 сентябр күні 58 ватандашымызны тұтылқалағанлары себебінден. Бүгін хабарлер неден ибарет, бұйырыңыз сізге. Бүгін махкемелер башланды. Епсі махкемелер дегіл. Мына Киев... район Киев район Ахмешет Шерін махкемесінде
12 мабуз бойынша махкеме кече. Башка жерлерде Нижнегорский шерінде де анда махкеме кече біздің ватандаштар бойынша. Амада бүгін эпсі 52-58 админ материал бойынша махкеме кечме. Амада бір екі күннен соң менімше адамларын бұл сияси мабусларын махкемеге чақыртып, махкемелерін кечірежеклер. Бұл мемурий давалар насыл джезаны бере біле? Бұл мемурий даваларға көре насыл джеза беріле біле бізім семедешлерімізге сізін тақменлеріңіз недір? Біле сізім, бұл админ протоколлар, бұл адамлар бір ерде жиылышып, маска олмаған үшін оларын шо үшін қануның бұзды деп махкеме кечірмегі кечіргенлері о қанунсыз. Неге десеңіз, Қырымда март айында шығарылған бұл Қырым башлығын, шындығы башлығын постановлениесі бойынша, о постановлениеға изменения япқан едлер. Ве бұл изменениялар бойынша Қырымда егер бір ерде адамлар жиылышса, ве оларда маска олмаса, даны башқа бір бұл спецсредство олмаса, тек бұл адамларын жиған администрация ве массовые мероприятия кечерген организовать япқан учреждениялары, администрация совета или города, или же другой орган власти. Егер абула абу шилерм япқан ве бір ерде жиған адамларда оле чи олса, оле олсып, о канун бұзылған ола. Амада бұл вазиетте, біздің вазиетте, мұнда администрация, екі башқа бір тешкілет, бұл адамларын анда жиғаны ең. То есть, русча айтқанда, исключительный случай, два исключительных случая. Из двух этих случаев эта ситуация не подпадает. Соответственно, бұл Қырымда олған махкемелерде, бұл бұтын ішлерін олар қапатышлары керек. Қанын бойынша. Меніңше, оле да олышы керек. Оле олар, неге десеңіз, оле олмаса, бұл қанымсыз қарар олар. Олар өзлерін шығарған бұл постановленияларын рейдеткенін көрсетер. Ама дегер тараптан Айдар бей, бұл күнге қадар аңге бір қануни қарарларын көрдік ішға жүлерден. Не азықке, іш бір қануни қарарыны көрмедік. О себептен бұл меседе де бірде бір қануни қарарға оя жақларына менде ұмыт етмек біле керек ме, ама кенеде яқшы олыр еді, әлбетті кесемедешлерімізге қаршы бірде бір қабатлав үкімлері шығарылмаса. Мен шын сұрай жақыдым, афсы жы, если будет обвинительное решение в отношении наших соотечественников, которых задержали возле здания ОФСБ, чем это грозит, какое решение может быть принято? Анда штраф олышы мүлкін. Паралы бұл джеза, паралы джеза, башқа анда джеза ехтір болі шеге, болі безетте. Амада паралы джеза олса да бұл қанымсыз құм олажақ, бұл қанымсыз қарар олажақ. Біз оны адвокатлар апелляция бережеклер, ве ондан сон Башқа мақкемелерде апелляцион, кассацион мақкеме, Верховный суд қачып, біз бұл ішлерін албаршымыз керек, көстершіміз керек. Бахаров мұнда әбетте бұл политик бір қарар олажақ, бұл сұтларын, өзлерін қарарлары олмажақ. Мұнда
административ ресурс оларах қарарлар шығарылажақ, егер топеден өлі бір решение келсе, деген дайын, бір указивка келсе, өлі қарарлар шығарылар бұл мақкемелерде. Айдербей, даш лафетмек істегенім ве сорамақ істегенім да бір қач суаль бар Асан ве Азиз Ақтемов қардашлары іле бағлы, чүнке біз Қырымдан бұл күнлері чеші түрлі мәліматларыны алдық. Базы менбаларға көре Асан ве Азиз Ақтемовлар іште бір мүддет йоқ олғанлары вақыт, яғни сізлер оларыны қыдырғаныңыз вақыт, олар чоқ бойле бір дешетлі ішкен және пыткаларға марус қалғанлар. Базы фаалерінің фейсбук сайфесінде язғанына көре санки дерсін электротокнен құлақларына іште япыштырып электроток бергенлер, сонра іште бойле геже ачық мейданға чықарып, селянен қорқытқанлар, демек селяқ чеккенлер, құршын чеккенлер, вейляқыры, яне өлдірейжеклер деп қорқытқанлар деген бойле бір мәліматларына алдық. Сізің бұның іле бағылы бірде бір білгеніз бар ма, бірде бір мәліматларыңыз бар ма, бұл кібі мәліматларына таздықлай білесіңіз ма, не айтарсыз? Әбет, мәлімат бар. Мен түнеуін СИЗО-да олдым, Симферополь Ахмет Шерин СИЗО-сында, Вианда. Асанны көріп оламадым, оны ФСБ қадымлері бұл следственный мероприятия қалып кеткен екенлер, Тынтуға, оны ояшаған елде, Левадкида оған Тынтуда. Мен амада инанмадым, онан да алып кеткенлерін, амада сон сұрыштырып башылаған сон, мағайтылар, доғыры, онан да алып кеттілер. Ондан сон мен Азизнен көріштім, онен бір 40 дақты бұзылап етті. Оны саулығы яқшы, ішінді неге десеңіз, Асанға баққанда оны саулығы көзелер ақ, неге десеңіз, оға бұл пытка деген шелерін олар япмадылар, амада бір-екі кере оны ұрғанлар. Ве оны сөзлерінден омаға айтты берді, бұл Асанның ниеткенлерін, бұл адамларын. Бірінші оны башыладылар ұрмаға, құрсағына ұрдылар, жоқ еріне ұрдылар, бетіне ұрғанлары жоқ, неге десеңіз, бетінде көрінежек ошелер. Амада башқа ерлеріне, ербір еріне ұрғанлар, о айтқан мен бірше айтмайжам, мен сізге бірше имза қоймайжам деген, бір елді имза қоймайжам деген. Ондан сон оны орманға алып кеткенлер, бір бақшы сарай тарапта орманға алып кетіп, анда бір чұқырын көстергенлер, айтқанлар, егер сен имзаны қоймасан, айтмасан, біз айтқан шелерін, біз сені бұл шқұрға ташылап, сені атарық, сен көмері, сені біреу мұндан табып қоламаз. Амында сон екінші вариантында айтқанлар, мұна сен бізден шынды қачарсын, ондан бір-екі метр артқа үріп, енді сен бізден қачарсын, сон біз сені атарық, әбер бірерде атарық. Сен бізден қаштың, сон үшін біз сені атып тоқтаттық деп олешелер айтқанға. Амада ондан сон Асан айтқан, яқшы мен айтқан шелерін, айтқан не айтсаныз, оны мен япарым деген. Амада ондан сон дәні бір подвалға алып келіп, құлақларына бұл тейлерін қойып, топ кибергенлер, яқшылап оны көтекілгенлер, топ кибергенлер, қинағанлар, бек қинағанлар, Азиз айтқандайын, Асан ол бек күчілі адам еді, деді. Бұл күчілі адамын олар сындырдылар, деді. Керекшелерін яптылар, деді. Амада мен айттым Азизға, Азизге айттым, қорқмасын, дедім. Олар енді бір шертіп оламасылар, оларын енді бұтын дүния біле, ве қорқмасын,
Базлерден бізден вас кечмесін, адвокатлардан. Азизге дайттым, азизге айттым, егер сен оны көрсен, асандай, бір шиден қорқмасын, біз азырмыз оларға ярдым бермеге. Мен шымды сізім бұл айтқанларыңыздан оқадар... Ейжанландым деп айтмаға мүмкін бағыштан, чүнкі бұлардың... Я не более шекельде ешетмеге, бұл ахантенде чоқ ағыр. Бұл вазиетте шынды не проблемыз, я не адвокатлар шынды бұл айтқанларыңызны бірде бір шекельде, бұл мәліматына нен, я не апмаға, насыл етіп тесіретмеге, біз Украина тараптан не проблемыз, сайдер бейсіз, не айта білерсіз бізге. Ну, адвокатлар шынды ос тарафында бұл қанун бойынша, Русия дәулетін қанун бойынша бұтын методларын, бұтын механизмлерін ішлетелер шында. Біз ос тарапымыздан сынды аризалар әзірлейміз. Мен ос тарапымдан бұл Киев район мәхкемесін қарарын асаны апске ташлағанлары, бұл сизоға ташлағанларын екі айға, оны мен бұл қарарға апелляцияны енді бердім түнеуін. Иншалла апелляцияны, мен апелляциямны Қырым юқары мәхкемесі баққанда, анда асаның апкелерлер бұл мәхкемеге, екінші везет асаның апкемесілер, о сизодан оларақ іштірак япар. Шо вақыт мен астанен лафетме кеспейм, неге десеңіз, бана бұл күнге қадар, бүгін 8 сентябр, мен даны оны көрмедім. Тек мен оны қардашынен лафеттімін, азизнен ве қорынтасынен бағдам е вақыт. Мен бұндан алдын, ос тарафымдан бір-екі ұзым бір инструментлерім бар, шында айтмай жамен оларын. Неге десеңіз, біздің процессуал оппоненттеріміз бақалар, бұл етерлерін іштелер, көрелер. Олар білместілік үшін мен әзірлеген процессуал инструментлерім, методлерім айтып отырмай жам, амада олар менде бар. Менімше бұл ішке бұл уголовный дело дегендай мен әрекет япарым ве асанны қорчаламаға иншалла асанмен көрішерім ве біз біргелікте бұл қанунсыз қарарларын қанунсыз япқан шилерін мейданға шығарарық. Амада маға маға керек асанмен де көрішмеге ве онда оны сұрақ етіп бұл шилерін процессуал оларақ кеатқа көчірмеге. Ондан соң мен қолларым енді ачық олажақ ве бұл кеатларын көстермеге шарем олажақ. Сон үшін мен асанын көрішім керек, нашында әрекет епам оны көрмеге. Яне, Айдербей, бұндан әвел біз білеміз ке, Санки Дерсен Асан ве Азиз Ахтемов қардашлар сізден ваз кешкенлер ве сөзді іште дәулет адвокатларына алғанлар. Шымды сіздің оларының давасына қайтманыз ықтималы бар ма? Яне, енді қайтасыңыз ма оларыны қорчаламаға? Бойлы имкан берекеклер ма сізге? Яда не олажақ? Білесізім, мен оларап, мен осымын статусым бойынша Асан менден ваз кешмеді. Мен Азизден де сорадым, бе маға оле бір кият ебермеділер, ПСБ-ден мәхкемеден. Оле мәхкемеде мен олдым бұл материалларын бақытымады, оле Ариза ек еді Асанда. Мен өмше оны қорқызып, қорқызалар, бе ол бір ше етіп оламай. Бе қорқа бір ше етмаға. Шон үшін мен бұл везетін ішлетеджем. Менден ол ваз кешкені ек. Амада Азизден екі кере Азиз өзің адвокатындан екі кере ваз кешті. Амада бірінші кере о адвокатсыз япқан бұл шейін, оны қорқызғанлар. Менімше
Екінші визит бұл махкемеде олды. Киев шерін, Киев район Ахмеш шерін махкемесінде. Амада анда следователь да олған, прокурор да олған. О визетте адвокат, о нет конфиденциал лафеті болмады. Ве о следовательге бақып, ене бір кере қорқып, бұл оз вазгешлігін киятқа көчіріп берді. Амада мен онен сезода лафеттім. Мен оға әрбішін айттым, мен оға айттым, сен озын бақ дедім. Егер сен, екі вариантын бар. Мен айттым о вариант бар, но айттым, мен азырым деді. Мен азырым деді, бұл адвокатлардан ваз кечмеге, бұл үкімет берген адвокатлардан. Олар маға доғры келмей деді. Олар бізін қорчаламайдылар деді. О, мен оны сөздерін айтам шында. Мен азырым деді. Не япмақ керек деді ол шеге. Мен оға епсі инструкцияларын бердім. Ондан ариза алдым. Киятқа көчіріп алдым. Бешінді екінші адвокат, бұл Ислам Елілаев. Ислам Елілаев бұл ішке қарышы керек. Амада менден асан бас кешкені ел. Шон үшін мен бүгінге қадар оны адвокатым ве қанун бойынша адвокатым. Оны шында олған адвокаты о қанунсыз анда іштірак епар. Неге десеңіз, бізім адвокатларым ішінде олған инструкциялар бойынша қанун бойынша егер мен олсам, башқа адвокат анда іштірак етіп оламай. Амада о анда іштірак етпен екендір, но біз оны башқа тараптан бұл меселені чезілжеміз. Бүгінге қадар айтам да, мен оны адвокатым, ве менден асан, мені ярымда, о менден вазгешкені ел. Чоқ сағылыңыз, Сайдараға, бізіле бағланып, суалерімізге жауап бергеніз үшін, ве малюматларнен пайлашқаныз үшін, алаш сізге ішлеріңізде көч құвет берсін, сағылыңыз, япқан ішлеріңіз үшін тешекүрлер. Адвокат Айдар Азаматов бізіле жанлы бағда ижғал етілген Қырымдан әді, сайғылар қадашлар, ве шымды бірхач дақай велсі жанлы яйында. Адвокат Айдар Азаматов, семеддешімізге қаршы, насыл түрлі ижғал етілген Қырымда ішкен япылғанына айтып кетті. Сенаверға сіз дінледіңіз, ешіттіңіз. Не айтарсыз? Ну, это же, олар тек бұл сеферу амелиатына кетіп, мейлер оны башынан 2014 сенесі кіргенінден башладылар. Але да, вазгечмедлер оле практикадан. Ама біздің тарафтан не япа білерік. Чүнкі мында белі ки бұны нетижесі қарар олажақ. Ве қарарынды козок не алмақ керек мыс? Нүшін дегенде мен білісем бұл сценарийін Evelde hazırlanaydı ve lakin ne zaman işletileceği belgisiz idi. Onlarda hazır olgan senaryiler çok ve közge alınan insanlar da çoktur benimce. Niçin de kendi onlar hep toxtamayıp çalışa bizim halkımızın üstünde. Yani onlar hangi prinsipke göre sizin fikrinizce seçe insanlarına mına bugün bunu tutacağım ve bunu meraklı bunu kim yapa? Bu demek emirini Kremlden mi bereler? Ya da anda yerli FSB mi seçe? Bakın. Топеден түшкен анда эмир шекелінде біраз башқа жәбекім түшіредір. Оларын огне қойыла бір мәселе. Мәселені чезмек. Меселесі неден ибарет олмақ мүмкін? Қырым татарлар біраз озын албармасын деніштірмек керек. Бұл Русияге, Русияның Қырымға кіріп, Қырымына Русия Федерациясына кірсетілмесіне қаршы олмамақ керекілігіні. Мәселе тұра. Қаршылық көстермеген мәселе ортада. Бәлекін не шекілді
у меселен чезе жеклер, у вуюк меселен тубынде насыл чыкачаклар, мен белесе менде улар озлеры ерінде у ишетелер, кайсы бір тактиканы, білмейм, кайсы бір методлар, усулларыны вейле ахыре. Ондан себеп, мен белесем, у анда улар білесім, улар насылында более тарихи огренып келсен, чох более инжеликлер корынмей уларын ишінде. Уларын иші башымдан да тоқалайды ішінде де. Балталы шекілде. Тек бұл инсан везмек, қорқытмақ ве оның нәтижесінде қайсы бір нелер имзаларын чекіп тұрып, соңра протоколларын ішлетмек. Махкемеде де асылында сіздің дәлелеріңіз ішлемей. У та совет кұматын күнден қалмалы практика. Насыл язылды башында, ама башында ондан огне, улар сіздің евіңізге келмезден огне, енді білелер евіңізге келіп тұрып, не япачақларын білелер. Албуки анда келіп тұрып, білмейім, қайсы бір вазиет чықарды, у вазиетке көре ішленілір десеңіз, ялан олып чықар, улар арабасына чыққанда енді білелер не япачақларын. Ондан себеп мында белді не япачақларын. Чечемлері мына тавсиетлі бір малюматлар менің қолыма чықты. Огреніп алмаға имкәнім олды 37-ші сенелері бізім қырым татар демек парлақ марифчілерімізге НКВД тарафындан насыл бір шекелде ішкенжілер япылғаны, яны түркей дүнияға ве түркей феологиясына бойы күйсесіні қошқан Азербайджан Эльфбесін тешфиқат еткен вейляхре чоқ бойық бір алим Бекер Чобан заде, Белли Шаир Абдулла Летев заде, сонра Баданинский қардашлары вейляхре оларға қаршы 37 сенесі НКВД биналары ічерісінде япылған. Бо иншкенджелеріні огренгенім, оқуғаным ве көргенім вақыт, яны ойлы юксек севиеде олған инсанларға бойлы шерефіні, намусыны, инсанлық асылында дұйғыларыны бойлы ашалаған фаалиетлеріні япқанларын, ен бүгінкі япқанларыны қиясылай жақ олсақ, яны бекте денішмеді методы. Йоқ, денішмеді. Сіз білесім, бұл Нюрнберг процесінде базы бір алман фашистлерге қаршы көстерілген, уларын жинайетлігіні көстерілген қайсы бір меселелерді, улар дәділер қайыр, сіз бағышыларсыз, оны бізлер түшініп тапмадық, оны асылында большевиклер, коммунистлер шығарып түшініп тапты. Бәлекін бізлер оны білесім, болі прогрессировали деген не барды. Іште, оның үшін білесім, дүния оларының пешінден күте бұл, оларының пешінден адымылай бұл меселеді. Я стратегичный де. Сон оларах мына бу япылган арекетлернен олар не япмага истей, неге ирышмеге истей. Тамамы эле халкы ижгажилер бүгүн япкан бу арекетлернен. Девлет оларах эбет. Яны уларын бу асырлар жылданган бу методлар. Уларыны иште укук корулчу тешке, яны нелер идарелер демеге тілің дайланмай. Нечін дегенде, та совет кұматында олайды асылында милиция сен достың дегеледі, біріншіден сенің душманың айда. Нечін баба деделеріміз дейді, Алла көстермесін душманыма, Алла көстермесін уларын қапсына түшмеге. Яны анда түшкен сон ақиқат ғайып олына.
улар чөнки уларның огында турган мәсьәләне улар чәзәләр. Сен җинаятсың ве башка мәсьәлә юк. У сенең җинаятлыгыңны тасдиқламак кирәк. Нидән сәбәп сез бахын 21-нче асыры Европада бірхач мемлекетлерді нелер қапалайы, түрмелер қапала, чүнкім не йоқтыр. Джинаетчі йоқтыр, анда бош биналар тұра. Ал бұке, бұ Совет бірлігіні көзі оғын топрақларын алсақ, бұ чевресіні. Але бүкінде Украинада чоқ ұзаққа күтмеді, велякен Русияде мен білмейм. Олар 2014 сенесінде бареді информациялар, оларда лагерлер құрма башлаған етлері. Нық қадар адам қапаулы бүгіне қадар Русияде, оларда әп чоқлашау. Мында дүнияда экселе бұларда чоқлаша. Мына сізге фактылар. Он үшін мында нәйта жаң білмейсің. Ақұрчылай жүр Лүтфе ханым зудейді. Ишгал етілген Қырымдан телефон вастасы әле бізіле шымды жанлы бағды. Лүтфе ханым, селем алейкум, мерабанс. Алейкум, селем. Лүтфе ханым, умуми вазиет шымды ишгал етілген Қырымда мақкемелер әле бағлы неден ибарет сон кей хабирлерна тариф етіңіз, Лүтфен, енді бүгін не қадар ватандашымыздың мемурей давалары бақылды, бірде бір нәтижелер бар ма енді? Бүгін ең азындан 8 дәне дала бақылы жақыды, ана 15 таға әбен хабир алдық. Бұл давалар бүгін бақылма жақ, башқа күндерде оларына кечерелер. Ве махкеме янда әсі тұрған ұйтанларыны шынды әбде қайтаралар. Кене полиция хадимлері топландылар, кене мұнда топланманыз, тұрманыз деп адамларының қолқызып әбде қайтаралар. Демекте олар халқың ашуындан бұл жемағылығындан қорқалар, ве бұл махкемеден сізге адамларыны құлмаға әрекет етелер. Яне, сізім фікіріңіз же, бұл мақсус кечірілді ма махкеме күні башқа күнге, яда йоқ? Менің олар, мұна бұл 4-ші сентябрь күнінде баладан бір хата яптылар, чүнке мұна бұл үйіне веда 5 тәне Қырым татар алғанынан ғайыры, де ол қырнағдылар, да, білмейміз, әйтіп, Құтыл мәліматларының мен анда бұрын бағарымыз ең олды. Ама ондан ғайры, да, айтымышқа яқын инсан алдылар. Бұл инсан сүтсіз бір қата яқмадылар. Олар бұл әфірді яңында тұрып, бұрын бағарымыз қайда, оле, маңыз айтан, юрегінден бір ағысынен қайғыра тұрайдылар. Де, ән азындан оларың яңына чықып, мұна меселе үшін бұл Әбілерімізге қайтыңыз, олар 2 яда 3 сатан белі олажақ оланың іштеріне олды, яда демек өле бір чықталы, олар бөле әрекендеріні яқмақ еріне, бұл 6-ға яқын инсанларыны тұрпадылар, оларға да бір дава ашытылар. Демек да, әзіяте халқымызны қорғаталар, бенен берлесен, бұл үшін халқымыз үшін жерапсыз қалмаз, чүнке мен үшінді инсанлармен лафет кеніне көлі тек чоқ инсанлар үшінді өле бір ачуы алда веолар анлайлер, бұл тек бір инсанға қаршы бір дала дегіл, бұтын халқы қаршы бір даладыр. Лүтфе ханым, да шыны сұрай жақыдым, асылында бүгінде бүгін бізден, яне Украина ана қытасында насыл бір дестек, насыл бір ярдым бекленіле, не япа білеміз? Ән ағындан шынды бұл асқанелерді баңларға оларын қорандарларына ярдым етіне бұл бірінде бен. Чүнке әлбетте олар тек мақсайтай мөле ағыр алдашынды. Базы бекленеділер, базы білмеділер оле олажақла
жолдарына берген себептен шында оларға қол тұтмақ, оларға, оларының диаретеріне мезбурмыз. Екіншіден, бұл даваларға қатынап, махкемелерге қатынап, оларының бұтын ішлеріне ашықлап көрсетермеге бұл бойымыз борчымыздыр. Чүнкі біз оны етмасақ, оны күнші етмасақ, олар бұл бекандашларымыз, біз білеміз, олар бір олар сұншылы дегіл, олар бір жинайет ішлемендер. Ве біз негізіміз бұл ақиқатыны бұтын дүнияға танысыға. Елімізден насыл келсе, оны ябаға мәжбұрмыз. Халқымызда оларға чоқ шықыр бек фаалиетлі бек актив инфанлар бар. Олар әтсішінде қолшылсалар, бұл даваға қолтыпсалар. Ве бұдың мақтемелерде, қасханелерде отырған баларымызға ярдым етелер, бұл тек яқшы олғыр иншалы. Чоқ сағылыңыз, Лүтфе ханым, бізіле бағыланып, суалерімізге жевап бергеніз үшін аққорчалайжы Лүтфе Зудиева бізіле жанлы бағдайды. Синовераға, Нариман Джелялының фигурасына, Нариман Джелялының сымасына кележек олсақ, бұл месе тарафында да біраз лаф етмеге істер едім сізмен. Асылында, егер ке 2016 сенесін алажақ олсақ, о вақыт мәлім олғаны кебі Русия озының территориясында вейжғал етілген Қырымда темсілі органымызны, мили межесіні ясақ етті. Яне, о күнден бұ күнге әлбет, Бірлешкен Милетлерінің бұ ясақыны иптал етмесіле бағлы қарары чықты вейлях рибы чоқ мұйым. Ама о күнден бұ күнге бұ мәдде бойынша, бұ месе бойынша, айнен созды Хизбу Тахрирді барылары олғаны кебі, Нариман Джелялны тұтықламақ үшін оларының себеплері бар еді, деп айтмаға мүмкін. Фақат не үшін шымды олар бойле бір олмайжақ диверсия мәддесі бойынша Нариман Джелялны тұталар? Не үшін бойле ойдырмалар япалар? Не үшін бойле қылыф ойдыралар? Егер ке затен анлашыла бұл сияси бір дава олғанны, затен бұтын дүния бүгін енді білді бұның бір сияси дава олғаны, ве Нариман Джелялның диверсия дегіл, асылында бұл созынен ешбір алақасы олмағанны. Зат махкеме етежек олсаңыз, сияси мәдде бойынша махкеме етіңіз. Не ойдырасыз? Бақын, сіз өзіңіз айттыңыз, 2016 сенеден башылап, 21 сенесіне қадар, 5 жыл істеген олсалар бейлі. Мен білесем, жауабы белі. Айдынатыңыз. Қырым платформасын тесірі чоқ бұйып. Нұқадар ұлар. Боле, іште, инкар етіне тұрышсалар да, оны әп несін ұлжызылатма тұрышсалар біле, ұлар өппек яқшы аңнайлар. Бұл Қырым платформасы, Қырым ішғал етілген Қырымның меселесі кенеде жанланды. Ве шынды жанланған меселенің соны олмақ керек. Не шекілді олажақ? Ама әралда ұл Русия істеген дайын олып шықмайжақ. Нүшін дегенде, олар чоқ тұрыштылар, әнді дүнияға білдіртмеге, нұқадар парамасы тұрап әтілді бұл меселеде, Қырым меселесі қапат олған дейе. Яңи, Қырымның әлесін істегі еріне кетірілді дегенне, көстермея тұрышқанлары шынды айдынланды нұқадар фактқа қаршы олған малымат еді. Ондан себе білесім, шынды бұл Милли Меджлис о шекілінде яңылышмасам экстремист тешкіляты деп танылды. Ама бұл шындеке мадде ұбырас әнде башқа шекелді. Бұл мен тілім шілеп айтам, мен сақынам шынды, олар бұл Нариман Джелялның махкемесінден соңра Милли Меджлисінің террорист тешкіляты дейе Илян етмесіне. Илян етмесіне.
yaptı. Ende ondan sonra ona adımlarda biraz belli olmak mümkün. Niçin degende? Gelin kıyaslayık. Gelin kıyaslayık. Kız bu tahrirde bir şey yapmadan da. Ama onu teröristik bir teşkilatı de tanıdılar. Ve hatta bir şey yapmayan insan tek onu azası olgandan sebep ende cezaga tartıldı. Çok fazlası da değil zaten. Yok, ende bar azaları, bar azaları olmağan velakin. Hatta tek bir mesele azası olgan özünde ende cinayi dep tanıldı, doğru mu? Мен белесем, олар шынды бұл шекілді дүнияға Милли Меджлес біраз башқа бір тешкілі әдіе көстермеге тұрша жақлар. Бе оның әтрафында чалыша жақлар. Ве бұл Милли Меджлес темсілділер, ижғал тілген Қырымда болынған Милли Меджлес темсілділеріміз үшін дада бұл тілке дұрған. Не әзіғке. Я Нариман Джелялнын сізім фікірінізде тұтылмасы сенарға бұл асылда Қырым үшін бізім давамыз, күрешіміз, милли әрекетіміз бе бұл күнке вазиетіміз үшін не қадар бұйық бір дар бедір? Әне о, насыл шекілді істетілі білі, не анлама келі? Келін, асылында білесім бұл біздің милли әрекетінің тарихынден көрінекі біздің милли мәселеміз дүния үзерінде ұ мәселе көтерілгені әксеріетіне ненен бағылайды. Біздің әрекетшілерінің қапалмасынен әпіске қапалғанынен қайсы бір бүйік бір тедбірлерінен ве оның нәтижесінде кенеде процесслерінен о заман біраз тіретіледі дүния әлісі. Мен білесем кенеде шу елдамыз, біз істейкім, істемейкім, ама ералда, әбетте, боле бір мен мұтлақ келін тоқтамай бұны япайық демеге істемейім, ама албуке практика көстере тек боле бір вазиетлерде бұл Қырым татар мәселесі көтерілі ве он әтрафында қайсы бір субъектілер албарылы. Мына Қырым платформасы ақында чоқ лаф еттік. Бұл япылғанлар бүгін ижғал етілген Қырымда шубесіз бір чоқыларының ве шақсен сізінде қайд еткеніз кебі. Бұл Қырым платформасының нәтижесідір. Яне Русияның Қырым платформасы себебінден Қырым татарлар өзерінден алған бір интиқамыдыр. Ойле ұлса, егер ке Қырым платформасы топлашса, Қырым мәселесін шезмек үшін, инсан ақларына қорчаламақ үшін, Қырымдаки вазиетіні бітірмек ве ватандашларымызны қорчаламақ үшін, ве шымды бойлы әдістелер юзбере, демеке Қырым платформасының да шымдыки бір әрекеті олмалы. Қырым платформасы кечілер Русия дарбесіні ұрды, шымды Қырым платформасы өзінің дарбесіні ұрмалы. Әбет, мында бая мәселелер оның өгінде тұрады, оның түбінен чықмаға тұршымақ керек. Келін, асылында Украинада... Шынды насыл қолана білеміз бұл платформаны? Бұл вазиет үзберді? Біріншіден бұл вазиетіні, келік мей башқа шығыны, бұл вазиетіні көз өгіне аларық, әнді мүмкін мен білесем бұл Қырым платформа офисі қайсы бір санкционный пакет ішлеп чықармаға тұршымақ керек. Бұл Қырым платформа бар, чоқ санкционный пакетлер бар еді, қабыл етілген еді. Лекен шынды енді олмақ керек, менімде Қырым платформасы санкцион пакеті. О, айры пакет олмақ керек. Бұл біріншіден. Екіншіден
Хоруджеве, асланда шинда Денисова чалшамен белле, сем ута он офисы де, он офис ногнде де, чок меселлер туре, он тубленен чекма. Украина да пек чок мен белле, сем фактлар топланды, это по подпадающий под конвенцию о запрете пыток. Мен белле, сем бу меселлене асланда айры, хайсы бір резолюция шекелінде чалышмақ керек. Ве біз бұларының бұ япқан практикасын тоқтатмаға тұршымақ керек. Е, насыл бұ тоқтатмақ дегенде бұрсы артық Русияға тоқта демелі. Бұ көріне. Русияны артық бұрсы тоқтатмалы. Фақат бұны насыл шекелде япа білеміз деген суалны сонки 7 ел ішерсінде біз бір-бірімізге студияларда отырып сиясетшілерге вейляхре береміз. Фақат Русияның бұ әрекетлері тоқтамай. Сіз бағышылар, күн-күнден Русияны алы ағырлаша ве оның халқы дүйя. Шыны бақын, шыны Русияде сайлаулар олып, сайлаулар кечеджек, е? Президент, яне Путин ве оның командасы озыны чоқ біраз ағыр дүйялар, доғырым? Яне ағыр дегенде не ақтайтасы? Ағыр дегенде, ублесім, озыды ишанмай шынды қол айлықнен бұ сайлаулар оның істеген нетижесінде, нетижесі оны істеген дайын олажағына озыды шубелі. Сонки, затен йылар девамында нетижесі, затен істеген кебе ола, не анда язмағаны зор 99.9% деп. Ке ола затен фальсификациялар не болады. Олар язғанына бақмадан жемаатының ішінде, халқының ішінде процесслер күте. У процесслер күн-күнден юкселе, кенглеше, теренлеше, насыл десеңіз, ама у процесслер тоқтамайып. Бақын, сонки алайқы, асылында Москвадан ғайыр, Питерден ғайыр, эксериетінен Москвадан тұш чықмайды, бұл қаршылық протестлері. Ама Хабаровск насыл олды? У Москваңды бастырды, е? Оншын мен білесем, білесім, бізлер әбетте оны инсанлық алы. Біз аджымызын дүйарақ, біз тиік нетижесін, олар теже дүйсін дегені. Ама мен білесем, кенеде бұл конвенциялар ішлетіліп, оларының нетижесінде, оларының тевсиесін нетижесінде, қайсы бір кенеде санкцион вескалар қабыл өтілсе, күн-күнден вазиет сықлаша ве халқ сықланған сайы о ачулана ве ачулана жақ ебет тұшқа да ачулана оларды қолайлықнен Америка қабатлы, Европа қабатлы, Украина қабатлы. Ама кенеде олар өзінде қабатын, өзін акимиетінде қабатын күн-күнден дүйе башылайлар де, мен білесем, оның нетижесі ола біле. Яғни бұл наразылықлар доға дейсіз? Ебет. Русияның ішінде? Ебет. Бұл Русияның сиясы режимінің денішмесіне ма кетіре білежек? 89 сенесі Русияның асылында денішмесі, СССР-нің денішмесі ненің нетижесінде келіп шықты. Халқының наразылығын білдіргенің нетижесінде, доғырым. Ама халқара бұл дүнияның санкциялы бұл басқысын нетижесінде СССР ғайып олды. Ондан үшін мен білесем, бұл үшіндегі, бұл әрбір фактіні
Украина işletmeli ve onun neticesinde evet men bellesem kaysı bir nelerge erişerek. Ve son da birkaç sualim bar işte milli hareket meselesi etrafında mına sizin fikriniz de şimdi bu vaziyet içerisinde Kırım'da halk nasıl davranmalı? Bilesem o men aytkanıma bakmadan aslında atalar söz bari. Біздің құтаражақ бірлік бір-бірімізге омызда шолып, арқа тіреп, яшайшымызын ал бармақ керекміз. Ве қоншымызың аджысы мені аджым дие, аджыны емшатмаға. Сөзінен базы ерлерді, сөзінен базы ерлерді әрекетінен ола біле. Оның үшін бір-бірімізге қол тұтарық әрекетіміздің девам етмек керекміз. Егер де базылары десе, мен қошылмасам де, о мәселе чезілер десе, яланжы олажақ. Нечін дегенде, çok geçmeye arası onun başına gelip düşmeli o tokmak. Onun için ben bellesem çette kalmayıp birbirine insaniyetlik tarafından bile alacak olsak o insaniyetliğini göstersin. Çok sağ olunuz. Sinoverga studiyamızga kelip sualerimizge cevap bergeniz için Milli Hareket iştirakçısı Sinover Kadirov studiyamızdan Мусафира де сагал дослар, біз усі сізнен саглахлашмаймыз, шымды күчік бір тенефюске кечеміз, аманыман. Бежда хадан сонра бұл студиямызға қайты жақмыз ве, яйнымызға хошула жақ мусафирлернен девам әті жекміз музакерелеріна. АТР телеканалының экранлары башындан айрылманыз. Мен қатырлатам, біз жанлы яйында чалышамыз, емде бізні YouTube сайфемізде де сейрете білесіміз, анда біз ем жанлы шекелде яйынларына алып барамыз, емде яйынларымызда чыққан ве АТР телеканалының программаларының мирақлы қысымларынан да үклейміз. О себептен абоне олмаға ұнытманы сызын дестегіңіз бізлер үшін. Чоқ мұйым. Көршкенше.